студент қыздың жұмбақ өлімі. Кім ойлапты өзімізді бөліп қалады деп. Тұрмысқа шыққан, е? Я, тұрмысқа шыққан 2 ай болды. Күйеу бала қандай, Ирина, жақсы ма? Мінезі? Вообще ол мен көрмедім да, телефонда кеше қайтыс болған кезде менімен сөйлескенде дөрек сөйлесті. Мен ойладым. Сіз өмірде көрмедіңіз бе күйеу баланы? Құдалық істеді, сонда бардым, бірақ былай бізде келіп андай сөйлеспейді ғой. Қандай қыз болатынын экранға жер салайықшы. Біз бойы ұзын, әдемі қыз еді. Қызыңыз 8-ші қабаттан секіріп кеткен бе? Сенбеймін, сенбеймін. Бетін ашып көрсем, бет аппақ. Жарақат бар ма? Жоқ, ешқандай жарақат жоқ. Сіздің күмән күдігіңіз қандай? Қызғаныш. Келінді ұлыңыз қызғанатын кездер болды ма? Мен көрмедім. Білмеймін, қандай көңілдесің, үйінде жатсың, қандай не істеп жатсың, білгеніңді істе. Мен ертең әлі арғынбені Шымкентке кетемін. Қарағандылық студенттің жұмбақ өлімі. Шымкенттік Бақытгүл Байжарықованы бір ай бұрын естіген қаралы хабары есеңгіретіп тастаған. Себебі небәрі 2 ай бұрын тұрмысқа шыққан қызы Қарағанды қаласында өлі күйінде табылыпты. Күйеу баласы енесіне қызының 8-ші қабаттан құлап кеткенін мәлімдеген. Десе де ана қызының өз-өзіне қол жұмсағанына сенбейді. Небәрі 20 жастағы Эльмира Әжіхан 8-ші қабаттан секіріп кеткені рас па? Әлде кісі қолынан қаза тапты ма? Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде көреміз сіздермен Руслан Өтепбай. Алдымен арнайы дайындаған сюжетке зер салсақ. Папа ертең құдаға 19-ына құдалығым бар. Не, құдалық, не той қыламыз, үлкен сыпатым бар. Балдардың ешқайсысын тастамаңыз, алып келіңіз. Деп сөйтін ағып еді. Оралбек Әжіханұлы қызыма ақ көйлек кигізіп тойын көремін деп отырғанда, оның денесін ақ кебінге орап, жер қойнына тапсыруға мәжбүр. Айтуынша, небәрі 20 жасар перзенті сөз байласқан жігітімен шаңырақ көтеріп, тойды кейін атқарамыз деп уағдаласқан. Алайда небәрі 2 айдан кейін қияға қонған қызы 8-ші қабаттан секіріп, өз-өзіне қол жұмсапты. Жұмыста едім, жұмыс дейтінем сол жерде. Мамасы, енесі звондады. Қызыңыз үйде жоқ деп, күйеуінің қасында жоқ екенін. Сөйтіп мен звондадым қызыма. Қызым қайда жүрсің дедім. Группаласым үйінде мама күйеуімен ұрысып қалдым деді. Сонымен қойды ау басылама үйге бар деп ақылымды айттым, ұрыстым, айттым. Кейін айтамын мама деп. Содан кейін телефоны өшті. Сәл бір сағат өтпей енесі тағы звондады. Этаждан құлады қызыңыз деп қайтадан. Бақытгүл Байжарықова қызының қазасына ұзаққа дейін сене қоймаған. Жақсылықтан күдер үзбеген анаға туыстары да жалған сенім сыйлаған көрінеді. Күйеуі звондап тұрмаған. Эльмирадан айырылып қалдық деп жылап мама деп. Сонымен қайтадан енесі звондап тұр, мына жерде абысыным бар. Сол келген еді үйге. Соған алдап айтып отыр ғой. Әлі қайтыс болған жоқ, тірі, тек аяғы сынды деп. Сонымен мен үмітімді үзбей отырдым, тірі ғой. Еш болмаса аяғым сынса да адам болып кетеді ғой кейін деп сеніп отырдым. Соқыр сенім сағымға айналып, Әжіхановтар әулеті қыздарын ақтық сапарға шығарып салған. Алайда қызымыздың өз-өзіне қол салуы мүмкін емес дейді ата-ана. Себебі 8-ші қабаттан секірген Эльмираның бірде-бір сүйегі сынбаған деседі. Сол кезде енді көрсең оны, білмеймін, мен айта алмаймын оны. Кәдімгі бүйтіп деп тырнақпан басып тастаған сияқты, ол жерлер қан болып тұр да бәрі жер. Ол өлсе ана 8-ші этаждан түссе ол шашылып кетеді ғой, айналайын-ау сүйек, тер баласың ғой. Жыртылып кетеді терісі, бар салмақпан түскеннен кейін. Оның денесі жыртылмағанда, жырылмағанда айтып отырмын ғой, ештеңесі жоқ, түк жоқ денесінде. Тіп тіке осылай жатыр, тіп тіке аппақ боп ұйықтап жатыр. 20 жасар Эльмира Әжіхан не себепті көз жұмды? Студент қыз 8-ші қабаттан секірді ме, әлде оны әлде біреу қасақана итеріп жіберді ме? Қарағанды қаласына аттанып, жұмбақ өлімге қатысты журналистік зерттеу жүргізген тілшілеріміз қандай тың деректерді анықтады? Көреміз. Аршадай қызынан айырылып, әділдік іздей келген ана студияға Бақытгүл Байжарықованы шақырамын.
Бақытгүл ханым, саламатсыз ба? Саламатсыз. Сұхбатты бастамас бұрын студиядағы сарапшылардың атынан, өзімнің һәм ұжымымыздың атынан қайғыра көңіл айтамыз. Тас түскен жеріне ауыр. Қазір енді небәрі Аршадай 20 жасар қызыңыз туралы өткен шақта айту әлбетте ана үшін өте қиын десе де, күмән мен күдік болғаннан кейін студияға келіп отырсыз ғой. Соның барлығын сілтейік, жақсы ма? Қанша балаңыз бар еді? 6 бала шағым бар. Эльмира нешіншісі? 4-ші. Сюжеттен білдік, Қарағандыда жүр екен. Иә, Қарағандыда. Қарағандыда жайма мақсаты қандай еді? Букетте оқып отқан программист боламын деп. Студент болатын, иә? Иә, студент. Қай курста оқитын еді? 4-ші курс биыл бітіріп, диплом аламын деп отырған. Өздеріңіз қай жақтансыздар? Сочицей қаласы. Тұрмысқа шыққан, иә? Иә, тұрмысқа шыққан 2 ай болды. Тұрмысқа қай жаққа шығып еді? Шымкент қаласы Шұбарсу ауылына. Шымкентке шықты, бірақ оқудың мақсатымен Қарағандыға ауысты. Ауыс. Қарағандыда кіммен тұратын? Күйеуі, кейін тағы бір бөлесі, бөлесінің күйеуі, төртеуі бір квартира жалдап, 2 бөлмеде. Демек, бір үйде 2 отбасы тұрады. Иә. Қызым солай айтты. Жақсы. Басынан бастайықшы енді. Жігітпен қалай танысыпты? Күйеу боламын. Со бағана бөлесі қызының тойына барған. Сол жерде таныс. Күйеу бала қандай, ірені жақсы ма? Мінезі? Вообще ол мен көрмедім де, телефонда кеше қайтыс болған кезде менімен сөйлескенде дөрек сөйлесті. Мен ойладым. Сіз өмірде көрмедіңіз бе күйеу баланы? Құдалық істеді, сонда бардым, бірақ былай бізде келіп андай сөйлеспейді ғой күйеу бала. Қанша ай бұрын ұзатылып еді? Сол 11 август күні. 2 ай бұрын демек. Иә. 11 август. Сіздер ұзатып жібердіңіздер үйден? Жоқ, алып қашып кетті. Жігіт алып қашып кетті? Иә, алып қашып кеттім. Той болды ма, үлкен той? Үлкен той болмады, тек жамбас той, құдалық. Жалпы үлкен тойды жоспарлаған бедіңіздер? Өздері жоспарлап, 19 октябрьде істейміз деп отқан. 19 қазан істеу керек болған. Бірақ оған Эльмира жеткен жоқ. Құдағиымен ара қатынас қандай? Мен сөйлеспегем, құдағиымен телефонда сөйлесетінмін. Қызымды мақтап отыратын, қызың жақсы, тірліктері жақсы деп былайынша. Жалпы 90 ауыз сөзін тобықтай түйіні, сіз күйеу баланында, құданында, құдағиытта қатты танымайсыз. Иә. Енді 2 ай болған, бұлай бір танысып әлі үлгерген жоқ. Енді сыралысып жатқан ғой құдағиыттан кейін. Ал демек алып қашып кетсе, қызыңыз өзі көнген ғой, ғашық болған, сезім болған ғой арада. Иә. Жаңағы үйленген жігіт жұмыстанды ма, Қарағандыға барғанда жұмыс істеді ма? Жұмыстанды, сол кафеде шашлық бірдеңе істеп жүр деді. Мама семьялары бір түрлі деді, біздің семьяға ұқсамайтын. Андай айта алмаймын, бір түрлі деді. Сен неге онда не қыласың, ұнатпай ма, семьяң ұнамай ма дегенім. Мама бәрі Ержан жақсы көремін дейді, күйеуін айтады. Қызыңыз ата-енесімен тұрған ба бір үйде? Тұрды, иә. Қанша уақыт? Со бір ай тұр. Бір ай тұрған. Бір ай тұрды, енді ол бір түрлі дегенде олар енді Шымкент, иә, оңтүстіктің менталитеті. Енді бұл кісілерде Шымкенттің нақ төрі Жетісайдан ғой. Сіздер де Шымкенттен, а. Жақсы. Жетісай демекші, біз Жетісайға барып Эльмираның өткен шағына портреттік сюжет әзірлеген болатынбыз. Қандай қыз болатынын экранға зер сылайықшы. Біз бойы ұзын, әдемі қыз еді. Я погибал, но не сдавался, я менялся местами. Әдепті қыз, үлгілі оқушы болған Эльмира Әжихан Жетісай ауданы Мақталы ауылында дүниеге келген. Мектептің бетке ұстары, білім жолын Қарағанды қалалық университетінде жалғастырыпты. Марқұмның ұстаздары студенттерінің сыпайы, ортаға сыйлы болғанын айтады. 2020 жылы осы менің студентім Әжихан Эльмира ақпаратты жүйелер мамандығы бойынша бізге оқуға келіп түсті. Жалпы енді ұлдар қыздармен өте сыйлы, енді ұлдар енді кейде сұрап қоямын ғой, балалармен қалай жағдай, отношениелерің бір бірімен, сыйластарың қалай деп. Сол кезде ұлдардың көбісі мұғалім Эльмира күшті ғой, сонда Эльмирамен біз керемет доспыз деп. Үшінші курсты тәмамдап, жазғы демалысын ауылда өткізбек болған Эльмира Ержан есімді жігітпен танысады. Бір бірін ұнатқан қыз бен жігіттің ата анасы құдалық жасап, үлкен тойды қазан айының 19-ына жоспарлаған. Сонымен негізгі сұрақты қояйыншы. Бақытгүл апай, қызыңыз 8-ші қабаттан секіріп кеткен бе? Сенбеймін, секірмеймін. Сенгіңіз келмейді? Иә. Сол қайтыс болған кезде барып көрейінші дедім қызымды. Сапарға бетін ашып көрсем, бет аппақ, 8-ші этаждан құласа. Ешқандай жері жарақат алмаған ба?
Мен астын мына жағын көрмедім, тек бетін көрдім. Аппақ болып жатыр. Мен қорқып тұрмын ғой, қорқынышты болып кеткен шығар 7-ші этаждан құлаған соң деп. Жерлемес бұрын қызыңызды жуындырды ғой үйде. Жуындырды. Кім жуындырды? Менің үлкен абысыным. Сордан сұрадыңыз ғой. Есімі кім абысыңыздың? Тойшыгүл апай ма? Иә, Тойшыгүл. Сұрадыңыз ғой Тойшыгүлден. Иә, сұрадым. Жарақат бар ма? Құлаған адамға ұқсай ма деп. Не деді? Жоқ, ешқандай жарақат жоқ деді. Сіздің күмән күдігіңіз қандай? Сол күйеу бала содан алдын бір қыз бағана бөлесі айтып отыр ғой, ішеді деп. Күйеу бала іше ме? Ішті деп түнімен. Сол қызғаныш. Қызғанышпен өлтірдім ба деп өзімнің. Өлтіріп алып, асына апарып салып қойып қойды деп ойлайсыз ғой енді. Солай деп ойлаймын. Өлтіріп алды ма, әлде қасақана итеріп жіберді ме? Қасақана итерсе де ол бір жер жарақат алып сыну керек қой, хотя бы іштеңге. Жалпы 8-ші қабаттан құлады дегенге мүлдем сенбейсіз? Сенбеймін. Жақсы. Және дәл осылай сенбейтін сіздің абысыныңыз бар екен, Тойшыгүл. Мәйітті жуындырған, экранға жер салайықшы. Мен айттым бәрін. Мүмкін емес, Құдағи деді, мүмкін емес. Дені сап сау қыз дедім, одан кейін 8-ші этаждан ойлаңызшы, түскен адам қандай болады дедім. Қандай болады дедім, біліңізші өзіңіз дедім. 8-ді айтпай қояйын, 3-4-ті айта берейінші дедім. Қандай болады ол өлік дедім. Бұл дедім, кәдімгі тіп тіке дедім, еш жер еш нәрсе қылмаған дедім. Бір жерінде бір. Білмейміз, бізге айтпады, бізде қазір естік дейді. Қазір естік дейді, сөйтіп қой біз барайық нерден тым тырс отқанша деп келдік. Ондай іштеңесі жоқ баланың, ауытқуы жоқ бет, психически бір бәлесі жоқ бет, учетта тұрмайтын бет дедім мен. Жоқ ондай емес, сіз қаяқта білесіз, сіз қаяқта тұрасыз, ол қаяқта тұрады. Білмейсіз де шығарсыз дедім. Мүмкін емес ол дедім, бізге қараң болып тұр дедім. Сол күйеуі өлтіріп қойды оны, қызымыз дедім. Тура сөйтті дедім. Не болды соншама дедім. Біз білмейміз, біз жаңа сондай-сондай болды деді. Құрметті сарапшылар, сіздерге сұрақ қояйын, ортақ сұрақ. 8-ші қабаттан секірген қыздың сүйегі сынбау мүмкін бе? Жоқ, сынады ғой, бет аузында жара болады, қандай да бір белгілер болады ғой. Жақсы. Байғазиев мырза, практикаңызда кездесті ме? Енді ол, қараңыздар, үлкен қабаттан құлағаннан кейін ана жерде көріп тұрмыз, ол топырақ жерге құлаған сияқты да, жер, жұмсақ жерге ше. Енді оны біз білмейміз, қазіргі күнде ол жаңағы 4-ші 40-те болды оқиға. Сот медициналық сараптама өткізілді ғой. Ол жерде оның бәрі айқындау керек қой, қазір не болғанын. Марқұмның әжесі кімнен күдіктенеді? 20 жасар қыз 8-ші қабаттан секірді ме, әлде оны қасақана итерді ме? Журналистік зерттеу жұмыстарын жарнамадан соң жалғастырамыз. Жиырма жасар студент 8-ші қабаттан секіріп кетті. Эльмира Әжихан осыдан 2 ай бұрын тұрмыс құрып, оқуын тәмамдау үшін күйеуімен бірге Қарағандыға кеткен. Екі жақтың ата-анасы той күнін белгілеп, мәре-сәре болғанда қайғылы жағдай орын алыпты. Сорақысы сол, марқұмның ата-анасы мұнда бір шикілік барына сенімді. Жұмбақ өлімнің сырын ашу үшін көреміз тілшілері Қарағанды мен Шымкент қалаларына аттанып, қос тараптың шындығын естіді. Сонымен 20 жасар қыз не себепті көз жұмды? Бүгін көреміз. Толығырақ білу үшін мәйітті жуындырған, барлығын өз көзімен көрген Тойшыгүл Юсупованы шақырамыз. Апа, саламатсыз ба? Келіңіз, жайғасыңыз. Қайғыларыңызға ортақпыз. Кім ойлаған енді? 20 жасар қыз бақилық болды. Өзіңіз мәйітті жуындырдыңыз ғой, сол кезде жалпы не нәрсені байқадыңыз? 8-ші қабаттан құлап түскен қызға ұқсай ма? Жоқ, ешқандай ұқсамайды. Денесінде бар ма бір зақым, сызық, сынған жері? Көгерген жері. Мына жері ғана көгерген. Кішкентай ақшал көкшіл болып та. Болды, мына жақтары аппақ сөгенше, бірақ әр-әр жерінде мынандай бір тырнақты бүйтіп басады ғой. Сол сияқты, бірақ тырнақ емес ол. Сол жерлері қанап-қанап тұр да, бірақ қан тоқтап қалғанда өліп қалғаннан кейін. Сондайлар көп. Қолдарында із бар ма? Адамның ізі ма ол? Білмеймін мен соны. Дақ па ол? Сол тырнақтың ізі сияқты. Ана қолыстаған сияқты көп жерлер. Мына жері ісіп кеткенде мынаны былай қалқындырған қол бар. Мына жері ісіп кеткен. И мынер көгеріп кеткен. Сәл-сәл көгерген. Тойшыгүл апа, мына қолдағы іздер. Анау адам былай қысып ұстайды ғой. Соған соны ұқсай ма іздер? Ұқсайды, ұқсайды.
Мына мойындағы да ұқсайды соған. Жақсы. Жаңа сұхбат барысын айтып қалдыңыз. Мен Құдағайдан сұрадым, күйеу баланың психологиялық ауытқуы бар ма деп. Иә. Неге бұндай әңгіме болды? Неге күдіктендіңіз? Мен ойладым да, енді адам болғасын, әр нәрсе ойлайсың ғой. Неге соншама қинайды ол жынды болмаса, тентек болмаса? Сондай несі жоқ па деп едім, жоқ деп сұрады. Сіз айттым, мен сұрадым да. Осы бір өлімнің артында күйеу бола тұр деп ойлайсыз ба? Конечно. Неге сенімдісіз оған? Ол қалай сонда ол, қалай ол да, мысалы мен ешқандай сенбеймін, ол күйеу өлтіріп қойды оны. Күйеу өлтіріп қойды оны. Ержан мен сөйлестіңіздер ме өздеріңіз? Көзбе көз? Мен сөйлескен жоқпын. Сөй алмайды ол телефонын ошым. Ал құдалықта? Сол құдалықта ғана көрдіңіздер ғой бірақ күні? Иә, ол кезде де кеп аманда. Жерлеген кезде? Келмеді. Келмеді ма? Келген жоқ. Неге келмеді? Қайдан? Құдалар келді ме, құдағилар? Келді. Құдағы келген жоқ, құда келді. Әйелі о дүниеге аттан жерлеу рәсіміне жаназаға қатыспады ма? Қатысқан жоқ. Не себепті оған бір себеп болу керек қой, ол қатыспауында? Яғни бетін көрсеткісі келмейді. Олар да тек қана мұсылмандық неке ма? Иә. Үкіметтің заңы жоқ. Жоқ. Жақсы. Сол күні қыздарыңыз күйеуімен ұрысып құрбысына кеткен ғой? Иә. Құрбысымен сөйлескен шығарсыздар сіздер. Қандай жағдайда келді? Көңіл күйі қандай еді деп? Не деп жатыр? Сот ұрысып қалдым деп күйеуімен. Сөйтіп мен қызым айттым, неге телефонда бірінші құдағи звондады. Қызыңыз үйде жоқ, күйеуімен ұрысып кетіп қапты. Неге дедім? Не себептен десем, қыздар келген екен, содан қызған кетіп қалды дейді. Үйіне қыздар келген екен. Иә, кімнің үйіне қыздар келген? Бағана Эльмира мен Ержан үйіне. Қыздармен өздері отырған деді. Сол қыздардан қызғанып, екеуі ұрысып қалған дейді мамасының айтуы. Қыздардан кімді қызғанған? Ержанды. Ержанды сіздің қызыңыз? Иә. Өзінің құрбыларынан қызғанған ғой күйеуін. Қызғанатын бір жағдай болған ба? Флиртават еткен бе күйеу бала? Не істеген? Ол жағын білмедім. Сөйтті да, қызыңыз жоқ деді. Енді бізде ондай нәрсе болмайды ғой. Қыз жоқ, бірақ кетіп қалған кезде сол екі қыздың біреуінің үйіне кетті ма, или басқа құрбыға кетті ма? Олар білмедім, қандай қыздар екенін айтпады. Бірақ өзім менің бұл жерде Руслан білейін деп тұрғаным, жаңа құрбыға, ол анасына айтпаған нәрсе құрбыға айтады ол. Иә. Эльмира ше, Балзия деген құрбысының үйіне барған ғой. Иә. Қашып барған. Күйеу ұрған екен сол кезде. Күйеуім ұрды, Ержан ұрды мені деп барыпты. Жаңа Балзия деген группаласының үйіне. Үйіне. Содан кейін мені келсе егер жоқ деп айтасаш депті, қорқам депті. Қыз біздің қызымыз, ызбандаса келген жоқ деп айтасаш депті группаласына. Дұрыс, енді алдында үйіне келді ғой жаңа екі құрбысы. Күйеуін қызғанды ғой енді сіздің қыздарыңыз марқұм. Сонда соның ішінде Балзия болған ба, болмаған ба? Болмаған, оның ішінде Балзия. Мүлдем басқа. Жалпы ол екі қыз. Ол қыздар басқа, ол басқа. Мен не істеп отырмын, білмеймін мен оны. Жаңа қызға қатысы жоқ болып тұр ғой екі қыз. Иә, сондай болып тұр ғой сонда. Қатысы жоқ болып тұр. Бұл Қарағандыдағы студент қыздар ма? Иә. Балзия деген жаңағы екі қыз. Иә, өткені өзі жетісайдан ғой. Солай ма? Енді оны түсінбедім да, солай айтқан соң телефонмен звондадым қызыма. Қызым не болды, не олай үйтіп жүрсің қызым? Бармайсың ба күйеуің үйде, жүрмейсің ба? Мама кейін айтамын деді, болды. Ең ақыры сөз сол. Мама кейін айтамын деді. Соңғы рет қызыңызбен қашан сөйлесіп едіңіз? Сол қайтыс болардан сәл бір сағат алдын. Сол кезде көңіл күйі қандай еді? Көңіл күйі жылап тұрып айтты, мама кейін айтамын деп. Соңғы сөзі кейін айтамын болды. Иә, кейін айтамын мама сізге деп. Бір сағаттан кейін сізге кім хабарласты? Құдағыңыз ба? Иә, хабарласты. Ол бір сағат бұрын жаңағы группаласының үйінде болды, иә, Балзияның ба, қай жақта? Түнімен жатқан азанда. Өлім кімнің үйінде өлген, сонда кімнің үйінде тұрып секірді деп айтылып тұр. Подушкасының үйінде ма? Жоқ, бұл жерде. Өздерінің Руслан квартираларының үйінде секіріп тұр. Иә, шақырған ғой күйеу бала кейін. Үйіне шақырды. Университетке барған ғой бұлар. Оқуына кеткен, азанда келіп сол жерден шығып кеткен университетке. Сөйтіп оқып жатқан кезде күйеуі ызбандайды жаңағы біздің қызымызға. Эльмира кел, біз жарасамыз, кел деп. Үйге қайт дейді ғой. Үйге кел, жарасамыз деп ызбандаған. Сон кейін ана жаңа Балзия деген қызға біздің Эльмира айтып кеткен, Ержан менімен жарасам деп жатыр, барайыншы, мүмкін жарасып қалатын шығармыз деп айтып кетіп еді деген ғой. Алдап шақырған ғой, иә, сонда. Сөйтіп келген екен, содан кейін болған ғой отырлықтың бәрі. Қандай ғимараттан құлаған дейді? 8-ші этаж деп айтты. Түсінікті ғой, сол өздері тұратын пәтерден бе? Иә, өздері тұратын бағанағы квартирадан. Сағат алдымен құлаған ба, артпен түскен бе? Олар секірді аяғымен былай деп өтірік айтып тұр. Мынандай терезе, одан секіре алмайды. Ол секірмеген одан, өтірік. Ұзын бойлы. Сағат қаншада ол құлаған? Сағат сол бір жарым. Саған ызбандаған түнде ма? Иә. Күндізгі? Күндізгі. Қандай жерде айтты, қай жерге құлады? Сол бағана жер
Қара жерге ма? Иә, қара жер қасында, бірақ құлаған жағдайда да цемент тұр, ұзын цемент. Басы тисе де, аяқ тисе де, қалай түссе де ана цементке тиеді. Оқиға орнында қан іздері жоқ па? Жоқ. Неше күннен кейін барды олар? Құлағанын кім алғаш көрген? Құлаған бір орыс әйел деп РОВД-дағы бізге айтты солай. Көп етіп түсті, сол орыс әйел көрді деді. Кейін біз сіңілім екеуміз бардық, көрейікші сол әйелмен сөйлесейікші деп. Кейін ол айтты, әйел айтты. Қарасам, бағана күйеу бала бақырып шыңғырып тұр. Не, скорый шақырыңыз деп. Скорый, скорый деп шақырдым. Сонымен ол кезде ұстап көргенім, пульсі сәл-сәл жүрегі соғып тұр деді. Сәл-сәл. Сонда РОВД-далар да өтірік айтып тұр. Ол өзім шықтым деді. Ал РОВД-далар гуфет түскен орыс әйел есікті соған шықты деп. Жақсы. Осы қазадан кейін құда келді дедіңіз ғой. Жаназаға жерлеуге құда кеше. Келген жоқ. Кешірім сұрап бір арада мәміле болды ма? Сөйлесіп. Кешірім сұрағанда сол субота күн біз жерледік. Вторник күн күйеу бала құдағы та абысын бір-екі балдар мен келді. Кейін өзіміз ашуланып тұрғаннан кейін үйдегілер қуып шықты, керегіміз қуып шықты. Қандай мақсатпен келген екен? Көңіл айтып келген шығар. Мақсат болғанда бірінші күн қызымыз не WhatsApp-пен жазып жіберген балаға қыздың киімдерін әкел деп, одан үлкен қызым, сол чемодан, екі чемодан киімін әкелді. Сол мақсат. Марқұмның өліміне күйеуінің қатысы бар ма? Қайын ененің шындығы қандай? Шағын жарнамадан соң көреміз. Екі ай бұрын ұзатылған қыз жұмбақ жағдайда қаза тапты. Бақытгүл Байжарықованың 20 жасар қызы Эльмира Әжіхан оқуын тәмамдау үшін күйеуімен бірге Қарағандыға кеткен. Алайда 5-ші қазан күні марқұм көп қабатты ғимараттың 8-ші қабатынан секіріп кеткен. Алайда Эльмираның жақындары қызымыз секіріп кетсе, сүйектері неге сынбаған деп күйінеді. Эльмира Әжіханның өліміне кім кінәлі? Марқұмның енесі не дейді? Көреміз. Таяқтың екі ұшы бар. Біз екі тарапты тыңдауға қашанда ұмтыламыз, және екінші тараптан сұхбат алдық. Енесінің шындығы қандай, экранға жазылайықшы. Осыдан екі ай бұрын келін түсірген Сағатовтар отбасы Шымкент қаласының жанындағы Атамекен ауылында тұрады. Қуаныштары ұзаққа созылмай қара жамылған әулетті іздеп табу қиынға түспеді. Себебі марқұмның қайын атасы мектеп қарауылы болса, енесі сол мектепте ұстаздық етеді екен. Жақсы адамдар мектепте істейді ғой. Өзі де бар. Аха. Жақсы адамдар. Келін не болды екен, неден осы болды? Айы білмейміз. Олар бұндай деді ғой. Қандай? Оқуды, оқуға кеткен еді ғой, баласы мені. Содан? Білмеймін. Мегенде ол кісілер жақсы кісілер. Аха. Бұл жаманшылығын несін естіпеген ол кісілердің. Келін қайтыс болды жақында. Енді кеше жақында естідім мен де келін қайтыс болған. Білмеймін ғой жақтарын. Неден қайтыс болған деп естідіңіздер? Жақсы кісілер. Келініш неден қайтыс болды деп естідіңіздер? Құлап кетіпті деді ғой. Тастан. Сегізінші этаждан? Сегізінші этаждан. Келінді көрмедіңіз бе өзіңіз? Жоқ, мен көрмегенмін. Небәрі бір ай болды ғой. Келін түскенде ме? Иә. Көршілерімен тату тәтті шаңыраққа кіре бергенімізде бізді әулеттің үлкен келіні күтіп алды. Абысынан айырылған келіншек екі жастың аз уақыт болса да бақытты тұрғанына кәміл сенімді. Қайным бастайын көмектесіп жүреді. Бірге маған көмектеседі, оған көмектеседі. Жеңге не істейін деп бір-біріне кәдімгі қолғанат болып, мен білесің ғой жастардың сезімі қандай болатынын. Махаббаттары ерекше, екеуін қатты жақсы көреді бір-бірін. Ода мырзағанды айт, қайнымды айтып, сіз деп бір-біріне деген сезім ерекше еді. Көз көзімізбен көрдік қой барлығын. Сағатовтар әулеті марқұм жайлы тек жақсы пікірлерін жаудырды. Ал біздің түсірілім топ кете салысымен көрші Қолан, дос Шаран күнде көңіл айтып келіп жатыр деп құран бағыштады. Жақсы, студияға марқұмның енесі Қаракөз Сағатованы шақырамыз. Қаракөз ханым, қош келдіңіз. Сауыңыз. Қайғыларыңызға ортақпыз, амансыз ба? Шүкір Аллаға, жақсы. Суық хабарды кімнен естідіңіз? Суық хабарды сіңілімнен естідім. Есімі кім сіңіліңіздің? Үрбігүл. Үрбігүлге кім айтыпты? Кім? Балам звондаған ғой. Ержан ба? Әпше, скорый шақырың, сегізінші этаждан тастап жіберді Эльмира деп.
Жылап звандаган. Өз көзүмөн көргөн бе улуңуз, айелинин кулап бара жатканын? Көрмөгөн кой, көрсө устайды кой. Бирок энди кайдан билди 8-чи кабаттан кулаган? Мүмкүн 5-чи кабаттан кулаган шар. Неге 8 деген сан кайдан келди? Квартира сол, 8-чи этаж. Жаксы, патери 8-чи кабат. Мүмкүн төмөнгө 2 кабат төмөнгө түсүп 6-тан кулаган шар. Неге 8 деп сенимдүү болдуңуздар? Эгер өздөрүңүз көрмөсөңүз. Мен балама 100% сенем. Өтүрүк сөйлемейт балам. Өз үйүнүн терезесинен секирип кеткен. Квартира. Иә, өз үйүнүн патеринен секирип кеткен ғой. Иә, иә. Бирок анасынын сөзү ауыр тийген. Катты урушкан экен анасы. Ким урушкан? Катты урушканда анасы. Бактыгүл апай урушкан ба кызына? Неде урушупту? Билмейм соны. Маган жумбак сол. Жаксы, сурайкчы, Бактыгүл апай урушсуңуз ба кызыңызга? Энди мен урушкан жокмун, акылымды айттым. Кызым үйүнө бар. Сабырга чакырдыңыз го энди кызыңызды? Кийин мама кийин айтам деди, жылады. Сабырга чакырганын көтөрө алмай кызыңыз 8-чи кабаттан кулап кетип отурма сиздин оюңузча? Менин оюмча сондай болуп тур го. Демек сиз кудагыйды кыналайсыз го. Энди сал кызынын мүнөзүн биледи экен. Кандай мүнөзү кызынын? Келиниңиздин мүнөзү кандай? Жаңа эрке деп отур го. Ошо сөз көтөрө алмайды. Эрке эди, папасынын кызы эди деп отур. Жок, айтып атыр. Жаксы, кыздардын баарлыгы эрке го, кыздардын баарлыгы сөз көтөрө алмайт. Энди баарлыгы эрке деп 8-чи кабаттан кулай берсе эмне болот? Казактын кызы аман калмайды го. 8-чи кабаттан кулады делик, э? Бирок маетти жуундурган кишилер айтып отур. Эч кандай из жок дейди кулаган. Сынбаган эч жери дейди. Осы мен келисесиз бе? Мен келишпейм. Иә, сынып па бир жери? Аягы сынган. Аягы сынган ба? Аяқсы. Біз өліп қалған адамның аяғы сынған, тіп-тіке жатыр ол. Тіп-тіке. Тез айтады. Апай, сіздің ұлыңыз қайда жалпы? Неге келмейді осы жерге? Неге көңіл айтуға? Стреске түсіп қалды. Ұлыңыз ана келінің секіргенде ұлыңыз қайда болған? Сыртта бір жақта жүрген ба сонда? Жоқ, бір жақта жүрмеген. Енді қайда болған? Конечно, өз өлді. Бірге болған. Ол жаңа мамасына жазған телефонмен, жазған-жазған оқымайатыр, екеуі келісіп алған. Меған екі жақта сенбей қалды, түніменен қаяқта болдың деп неған ғой енді, айтқан ғой балам. Қайтамын мен, мен сен үшін келіп отырмын бұл жерге, жұмысыма бес ақсыз демалысқа шығып деп. Қарагөз ханым, жалпы қанша уақыт сізбен бірге тұрды Эльмира? Эльмира 11 август келген, 3 август оқуға жібердім балам екеуін бірге. Жастарды енді... Жоқ, сұраққа нақты жауап беріңізші, қанша уақыт сіздің шаңырақта келін болып тұрды? Сонда қанша болады? 11-іне келген, беташарымыз 12-сіне болды. Бір ай тұрды ма? Жоқ, бір айға жеткен жоқ. Августе келді, сентябрьдің 3-іне кетті. Қандай келін болды? Жақсы келін болды. Келіндік қызметін жақсы атқарды. Ешқандай олқылығы жоқ? Жоқ. Мінезі қандай еді? Ержан мен ара қатынасы қандай еді? Жақсы еді. Бір-бірін қатты жақсы көретін еді. Қарағандыға барып не тілін түртті? Енді Қарағандыға кетті, артынша осындай болып отыр ғой. Қарағанды жақпады ма, не болды? Артынша емес, оқып жүрді келін, бұл жұмыс істеп жүрді жаңағы күнделікті да. Енді кеткеннен кейін, қаншайдан кейін өліп отыр? Бір ай? Сентябрьде барса, кеше 5-сіне болып тұр. Бір ай ғой. Енді артынша емей немене, бір жыл емес, 2 жыл емес қой, бір айдан кейін Қарағандыда осындай оқиға орын алып отыр. Енді мына жақта үйде барлығы дұрыс болса, Қарағандыға барып не өзгерді? Ұлыңызбен сөйлескен шығарсыз. Жақсы, жақсы болған. Жақсы осы ма, өліп қалып отыр ғой? Өліп қалғанда мен білмеймін бұл жерде не болып жатқанын. Мен де кім білетін, кім білетін? Баласы. Балам да білмейді. Кім мен? Баланыз? Мен де дейді. Баланыз қайда? Балам үйде. Неге алып келмедіңіз өзіңізбен бірге? Балаңыздың жасыратыны, қорқатыны бар ма? Жоқ. Онда неге тілшілерге, іздеп барған тілшілерге сұхбат берген жоқ? Жоқ қой, үйде жоқ еді ғой. Үйде дедіңіз ғой енді қазір. Жоқ, үйде. Бірақ... Қайда, үйде ма? Үйде болғанмен қалаға кетіп еді сол кезде. Қазір қайда? Үйде. Біздің тілшілер 3 күн бойы жүрді ғой сізбен сөйлесіп. Әне келеді, міне келеді. Енді қорқатын жоқ болса, күдігі жоқ болса, жасыратын жоқ болса, неге келмеді студияға? Неге бірге жоқтап отырмайсыздар міне көңіл айтып? Неге жаназаға жерлеуге бармады күйеуі? Айтыңызшы. Жаназаға қалай барады? Кәдімгідей аяқпен бүйтіп барады. Жете алмадық. Неге жете алмадыңыз? Мына 2.5-ді алып кетті экспертизадан. Баламды экспертизаға салды сол кезде. Не деп салды? Морктан. Күдікті деді ма балаңызды? Күдікті деген жоқ. Онда экспертизаға саламыз деді. Иә. Тергеуде болды бір күн. Тергеуде аман есен өтті ма? Иә, мен барам дегенше уже. Үй қамаққа қамап қойды ма балаңызды? Жоқ. Онда неге бармады жаназаға? Өлә, айтып отырмын ғой, экспертизаға салды 2.5-да. Сөйтіп біз түсіп келдік, міне балам барам мен жерлеуге,
айын тұрым көрем деп тұрып алды ғой. Сөйтіп экспертизаға түскен несін анықтап, не еді, милсахананың не дейді? РОВ-ды. Соған бардық. Сіз де бірге бардыңыз? Бірге бардым. Сосын? Сөйтіп. Бұның барлығы Қарағандыда болып жатыр ғой? Иә, Қарағандыда. Сөйтіп бардық. Осында-осында экспертизаға түсті балам. Енді кете берсе бола ма, бұл жерлеуге барам дедім. Сөйтіп ем. Болат деді, біз деді, экспертизадан деді, сәл бір пришина шықса, дейін шақырамыз деді. 4 күн, 5 күнде шақырамыз, сол кезде әбзәтін осы жерді болсын деді. Сосын? Жарайды деді. Ұшып кесем де келім, мен әйелімді жерлейінші өтініш деп сөйт тұрып алды. Рұқсат берді ғой? Иә, берді. Сосын? Сөйтіп кеттік. Соменен біз прямо такси жалдадық қой. Неште шықты, кеш боп қалды, қараң боп қалды. Балқашқа дейін бір міндік. Үлгірмедіңіздер, е? Иә, үлгірмедік. 11-де жерлейміз деді, 11-ге жете алмады. Жылап, еңіреп балам не қылды. Ондай болса деді, мен көрін көрейінші деді. Анық сол Эльмирам, әлі сенбейді ол. Мен қалай тастап кетті ол дейді. Сөйтіп, жарайды, барамыз дедім. Балам өзіңді бас, барамыз. Басқаша енді балам. Сөйтіп, ойға звандадық, күйім сұйықта, қайнатам бәрі сұйықта, енем. Сөйтіп, барам деп атыр, барамыз деп едік. Жарайды, айтайық бір ауыз деді. Сонда құда айтыпты. Бұл жақтың бәрі тісін қайрап тұр. Мен біреуін ұстайым, екеуін ұстайым, бәрін бірдей ұстай алмайым, жауап бере алмайым. Біреу болмаса біреу өлтіреді деді. Жақсы, жарайды. Ерлі зайыпты үйленді ғой? Иә. Үйленді. Бұл енді келін сіздердің әулеттеріңіздің қызы болып қалды. Келін бұл. Неге сіздер өздеріңіз жерлемедіңіздер? Бізде мен бара жатып не алдым? Звандадым. Мен Астанаға түстім. Сен қай жақтасың дедім. Жеңгесіз ғой енді барып тұрған ол жерге. Сөйтіп мен деді автовазалдамын деді. Мен Астанаға барамын да баламды, бала шағамды алып үйге барам 7 сайға деді. Күйім Қостанайдан келе жатыр. Күйім өз алып апарат неге? 7 сайға апарат деді. Өзіміз жерлейміз деді. Әй, адам біздікі ғой дедім. Мен келе жатырмын ғой соған дедім. Неге біз жебем? Ол жағын білмеймін. Кім айтты? Мен айттым. Жоқ, өзіміз жерлейміз деп кім айтып жатыр? Келін айтты. Атам солай айтты. Атам айтқаны заң. Жақсы. Солай. Қарағандыда сіздің ұлыңыз келін және тағы бір отбасы бір үйде тұрыпты ғой. Иә. Кім ол? Бір үй, сол екі бөлмелі квартираны екеуі жалдап тұрды, иә. Кіммен тұрды бірге? Мен сіңлімнің үлкен қызы. Ол да студент. Гүлдана ма? Құрстасы, иә, Гүлдана. Көнді ортақ шешім бе? Гүлданамен бірге тұру ортақ шешім, иә? Өздері келіскен. Өздері құрстас қой, екеуі бір-бірімен жақсы тұратын еді. Кім құрстас? Келінім. Эльмира мен Гүлдана бірге оқи ма? Иә, бірге оқиды. Құрстас. Біз Қарағандыға арнайы барып, Гүлданадан сұхбат алған болатынбыз. Экранға зер салайық. Эльмираның қайын сіңлісі боламын. Почти бөлек қарында, күйеуінің бөлек қарындасымын. Біз бір үйде бөлмелес көрші болып тұрдық. Мен күйеуіммен, ол күйеуіммен. Олар өте жақсы болды. Мен, например, ағам күндіз кешке дейін жұмысқа болса, жұмыстан келген кейін Эльмираға как положено көңіл бөлетін. Агуша десе агушасын, шоколад десе шоколад, ондайларын әкеп беріп. Енді бір ай деген святой месяц қой, кәдімгі бір-бірін бүйтіп өмір сүретін кез ғой. Екеу ойнап күліп, әзілдесіп, кәдімгі сол айынан жүретін. И вдруг чувствую. Осы сіңлім қыз. Күйеуі бар ғой бұл қарындасымыздың да, иә? Бала шағасы жоқ. Жоқ, енді тұрмыс құрған. Жақсы. Апай, мен бір нәрсені түсінбеймін да, өлімнің жолы ауыр жолда, қанша бір-бірін бет көріспей кеткен адамдар да өлім десе бәрін тастап барады да көңіл айтуға. Сол күні жарайды үлгермепті, одан кейін барса болады ғой мына кісілерге көңіл айтып. Тіпті құрысын жарайды көңіл айтпаса да мейлі сондай адам екен да, қазір бағдарламаға келсе болады ғой. Неге сіз балаңыз үшін жауап беріп отырсыз мына жерде? Мен түсінбеймін, сіз де ол жерде болмаған адамсыз ғой. Мен орнына өзің қойып көрші. Балаң қандай состояниеде екенін 100% білесің ғой. Қайғылы жағдай орын алған Масфрун марқұмды ашуландырған кім? Эльмираның жолдасы Ержан анасына қандай сырын ақтарған? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Ақ көйлек киіп ұзатамын дегенімде ақ кебінге орап жерледім. Бақытгүл Байжарықова осыдан 2 ай бұрын тұрмыс құрған қызынан көз жасып қалды. Айтуынша, жоғары оқуын тәмамдау үшін күйеуімен бірге Қарағандыға кеткен Эльмираның үйіне
тек табыты келген. Анықталғандай 5-ші қазан күні марқұм 8-ші қабаттан секіріп қаза тапқан. Бірақ Эльмираның жақындары қайғылы жағдайға күдікпен қарайды. Жұмбақ қазанның сырын ақтару үшін Көреміз редакциясы журналистік зерттеу жұмыстарын жүргізді. Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Эльмира я, үйден шығып кетті. Үйде қонған жоқ қой, дұрыс қой? Дұрыс. Ал енді ол жаңағы үйден шығып кетерде жаңа екі құрбысы келген екен. Сол жерде жаңағы бөле қарындасы бар, күйеуі бар, бәрі бір үйде болды ғой. Ол үйден шығып кеткен кезде неге сіздің балаңыз оны жібере салған? Қаяққа кеткенін білмеген бе? Құрбысына барып айтқан, біз ренжісіп қалдық күйеуіммен деп айтқан мысалы. Былай болған, мен сізге бәрін айтып берейін. Құдайға айтқан жоқсыз ба? Сосын ертесіне таңертең келді деп отыр. Я соны айтыңыз. Қалай болды? Былай болған. Бұл кісі де білмейді ғой. Кешке білмейді. Құрбылары келген. Жаңа Гүлдана деп отырмыз ғой. Сол неге балсаға түсіп қап еді. Сол балсадан шыққанына көңіл айтып келген. Гүлдананың құрбылары келген ғой демек. Курстасы бірге ғой екеуінің бірге ғой. Барлығы бір курстас қыздар болды. Шақырған Эльмира емес Гүлдана ғой. Шақырмаған. Өздері көңіл айтып келген. Көңіл айтып балсадан шыққан. Бірақ Гүлдана үшін келіп отыр. Гүлдана менің екеуі курстас қой. Жоқ, олай айтпаң. Сіз айттыңыз ғой, ауруханаға жатып қалған, соң көңілін сұрап Гүлданаға келіп отыр. Эльмираның қатысы жоқ бұл жерге. Эльмираның қатысы жоқ, иә. Иә, сөйтіп Гүлданаға келген қыздардан Эльмира Ержанды қызғанған ба? Жоқ, қызғанбаған. Айтты ғой, қызғаныш болды. Жоқ, қызғанбаған ешқандай. Жақсы, жарай, айта беріңізші. Өзіңіздің нұсқаңызды айтыңызшы. Иә. Ол қызғанатын болса, алдыңғы жігіттерінен де қызғанатын еді. Меған дейінгі болған жағдайға мен ешқандай қарамаймын деді. Керісінше келініңіз Ержанды қызғанған ба? Жоқ, қызғанбаған. Жақсы, қанша қыз келген үйге? Маңызды емес, екі қыз келді. Білмеймін, еш қыз келді. Жақсы, екі қыз келді, одан кейін үйде жанжал туындаған ба? Жоқ, жанжалы былай. Қыздар кейін шығарып салады ғой. Жақсы отырған, күткен, сөйтіп қыздарды шығарып салып жатқанда келін айтады екен. Ержан, мен осы қыздардың квартирасына барып жатып келейінші дейді екен. Не? Өзімен өзі ма? Өз айтады екен. Не үшін енді? Оған себеп керек қой. Нәрсе апай, ол ешқашан жас қосылған келіншек үйтіп, күйеуінен жырақ басқа жаққа қонып келейін деп, ол ешқашан ешбір қыз айтпайды. Айтқан. Мен құдайым. Жақсы, сол кезде жарайды, айтты делік. Сол кезде күйеуі не депті, Ержан? Сол кезде күйеуі айтқан. Менің кейінгі сіңлім жүр ғой енді жаңағы қызына барып. Гүлданаға? Иә, анасы. Аты кім? Бір апта Үрбігүл. Бір апта қараймын деп барды. Жоқ, түсінбедім. Қараңызшы, міне. Келін марқұм айтты. Мен қыздармен үйіңе барып қонып келейін деді. Ержан осыны естіді. Не деп жауап берді? Үйде әпшем бар ғой, қонақ бар ғой деді. Депті. Қонақ бар ғой, сен қалай барасың? Басқа күн барасың? Әзір тамақ шайынды әкел. Қонақтар келді енді, ауқат шайынды әкел. Жақсы. Осы жауапты естіген келін не депті күйеуіне? Қабақ үйім түйім бопты да үндемепті. Қалған үйде бірақ, иә? Үйде қалған. Жақсы, түсінікті. Қайтар сөз қайтармаған қалған. Сосын үйде кім-кім болды? Сіздің балаңыз, Эльмира, Гүлдана, Гүлдананың күйеуі тағым. Мамасы. Кімнің мамасы? Гүлдананың мамасы. Бұл 5 адам. Иә. Ұрыс шыққан жоқ. Жоқ. Содан кейін келініңіз қайда кетті, Эльмира? Содан кейін тамақ шайыңды әкел демеймін балам. Айтқан ғой. Қабақ үйім түйім бопты да қасықты әкеп тақ еткізіп қойыпты, шайды әкеп тақ еткізіп, ауқатты да бүйтіп палау екен жаңағыдай дастарханға тақ еткізіп қойғанда кейін бүйтеп қарапты балам. Сол кезде баланы ұрған ба? Ұрмаған. Не істеген? Балам бүйтеп қараған қабақ үйім түйім екен, кейін бүйтеп қарапты да ауқатты әумин депті да арғы бөлмеге кетіп қапты. Жемей? Жемей. Ана қабақ үйім түйім болғаннан кейін жемеген. Бірақ көтеріліп пәлен демеген. Ләмим демеген. Демеген. Қол көтермеген. Жоқ, демеген. Жақсы. Алдында адамдар да отыр. Жарайды, содан кейін аумин деп кетіп қалып, ары қарай не болған? Бөлмеге кеткен. Ары қарай Эльмира ананы мен қойған ауқатымды жемеді деп, ол шығып кетіп қалған. Қайда кетіпті Эльмира сонда? Анықтадыңыздар ма? Кейін мен телефонымды көтермейді деді. WhatsApp-пен жазам, жауап жоқ деді. Жаңа сіңлім кенті бәрін көтермей жатыр деді. Кейін қандай қыз болса да бірінші анасына айтады ғой дедім. Оның бәрі түсінікті, анасы білмейді екен, жарайды. Енді келініңіз қайда кетіпті үйден ашуланып шығып кеткеннен кейін? Жаңа достарының үйінде болыпты деді ғой енді балам. Құрбысының үйіне барып па? Солай деді, иә. Біз көршілерден сұхбат алғанбыз. Сол күні қандай олқылықты байқадыңыздар деп экранға жер салыңыздаршы. Я вот смотрела только кто приходит после часа. Увидела, что один парень, вот он стоял там, курил. Пришел, он нервно курил, это до часу. Потом он зашел, здравствуйте. И больше я его
как бы, даже ты не знаю, не лицо, потому что он натянутая кепка была, знаете, я его даже... А когда, говорят, кто-то бежал, когда она упала, бежал, вот этого я не знаю. Я только видела его, когда он подошел к подъезду. Это в час ночи, да? Да, вот да. Это около часа ночи. Я просто предполагаю, что это этот человек. Потому что он долго стоял, да, курил, да, он так это сам нервно, вот курит, вот как бы вот так лицо вот так поднимает, вот. Я так понимаю, посмотрела, я еще тогда говорю участковому, у меня такое чувство, говорю, что вот он, говорю, это человек. Потому что он психически как бы был такой. И он потом зашел в подъезд, и я больше ничего не стала, потому что в подъезде тоже я не знала, как я его смогу увидеть. Бақытгүл апай, күйеуіне ренжіген қызыңыз үйден нешеде шығып кеткен? Мен сағат білмеймін ғой, мына кісі хабарласты ғой маған. Қаншада хабарласты бұл кісі? Сағат азанда мен жұмыста едім, сағат 10-11 шамасында. А, 11-де хабарласты. Үйде қонбаған ғой? Қонбаған. Қаншада шығып кеткен? Кешке білмеймін, нешеде. 11-де шамасында шығып кеткен шығар енді. Мен нешеде шыққан білмеймін, жаңа қыздар. Шамамен нешеде шығып кетті? Баланы сізге қашан хабарласты? Гүлдананадан сұрамайсыз. Ертеңнен хабарласты ма? Сол күні. Ертеңіне хабарласты. Ертеңіне хабарласты. Жас жұбайлармен бір пәтерді бөліскен Гүлдананадан осы оқиғаның мән-жайын сұрағанбыз. Оған дейін сізден сұрайыншы, жалпы баланыз ішімдік ішетін бе еді? Жоқ, ішпейді. Өмір бақи ішпеген. Ішпейді. Экранға жер салайықшы онда. Мен ұйықтап қалғанмын, қараймын сағат, сол бірде оянып кеттім. Сол мен айттым, "Эй, үйдегілер қайда?" деген сияқты. Сол мен ержан тетеге жазам. Сөйтіп жасам, Эльмира жоқ, короче, қыздарының үйінде де жоқ, барлық жерді қарады, мен пиво ішкен екен, оказывается. Сол мен сөзін нақ білмей тұрмын, сол мен ержан ағам. Сол мен болды, мен шаршадым, қашан артынан жүгіре берем, отан қылатын адам үйге өзі келеді деген сияқты. Сөйтіп айтты бізге, "Эй, қуаспа" деп, барып тауып қой, ол явно қыздарының үйінде деймін ғой. Сол мен жоқ, мен шаршадым, отан қыламын десе келсін өзі үйге деді. Сол мен ағам үйге келді, сағат екілерде келді, бірақ келді, жүрегі айнып жатыр енді. Ұзақ уақыттан бері ішпеген ондай нәрсе. Сол мен құсып, вообщем бычыт болып жатыр ана жақта ше. Ішеді екен ғой ол. Ау? Пиво. Білдіңіз ғой пиво ішкенін. Пиво ішімдікке жатпаймын. Құсса ол пиво емес, қатты ішкен ғой. Қазір құрмет сарапшылар. Маған қараңызшы, қаракөз апай. Ұлыңыз ішеді екен. Ішпейді. Енді сыра ішті деп отыр ғой. Сыра ішіп, оқысып, құсты дейді. Жо, іздесін, іздемесін, оны біз ақтамаймыз, жақтамаймыз. Дұрыс, әйел болғаннан кейін іздейді. Және ішсе де өзінің өмірі. Мен сізге сұрақ қойдым. Сіз ішпейді дедіңіз, бірақ ішетін анықталды. Бұл дегеніміз, сіз, демек, өтірік қосып айтып отырсыз. Өтірік айтпаңыз. Иә, шын айтыңыз. Ішсе де ол жазық емес. Ішсе ішсін, өзінің жеке өмірі, өзінің денсаулығы. Енді тағы бір сұрақ қоямын. Шын жауап беріңіз. Осы уақытқа дейін келінді ұлыңыз қызғанатын кездер болды ма? Мен көрмедім. Бірақ жақсы көреді бір-бірін. Жалпы қызғаншақтығы жоқ. Бір-біріне сенеді ғой. Сенеді. Мен келін кетіп қалды ғой. Сол кезде сізге хабарласқан кезде қайда кетуі мүмкін, бір арам пиғылы болған жоқ па ұлыңыздың? Біреу бар ма, мүмкін студенттермен жүрген шығар деген. Ол ше жаңа курстастарынан көрді ғой. Жаңа келген нелерін. Иә, қыздардан көрді. Соларға звондаған. Дереу. Ол қыздар бір секем алатындай қыздар ма? Ол жоқ, жақсы қыздар, оқып жүрген, иә, подружкалар өзінің. Соларға звондаған ғой, Эльмираға берші деп. Солай айтсам... Руслан, қазір мына жерде бір ой салатын бір сұрақ қояйын деп отырмын да. Сіз жаңа бірнеше рет айттыңыз, мен сол үшін мен жер аудардым, сол үшін Қарағандыға бардым, ізінен бардым деп, иә? иә. Балаңыз тәп-тәуір мұғалім болып жұмыс жасап жүрген ауылда. 10 күн танысқан қызға үйленді, во имя любви Қарағандыға кетті. Барған қызы, келіншегі, міне, өмірін арнаған, иә? Әпкесі келгенде тарсылдатып тамақ берсе, көңіл күйі болмайды, үйінен шығып қалаған жағына кете берсе. Нақты ойыңыз айтыңызшы, Меруерт ханым, күдігіңіз қандай? Енді ол үйге қонған жоқ қой. иә. Үйге қонған жоқ. Күйеу бала қызғанған ба? Қызғанды. Екеуі айтпай сөзді айтты. Содан кейін әйел адамға ауыр тиетін сөз. Сен үшін деп еркек айтса, егер де еркек, сен үшін өмірімді арнадым, сен қатынға өмірімді арнадым, сен қатыннан бағым жанбайды деп айтса, өліп қалатын сөз. Жақсы. Ержан не деп айтқан? Ержан не айтуы мүмкін? Бізде Ержанның Эльмираға жіберген аудио хабарламасы бар екен. Экранға жер салайық. Білгеніңді істе. Білгеніңді істе. Мен ары жүрсе жауап беремін. Мен қанша тырыстым.
İstedim, gördüm, izledim. Bilmeyimin. Kay padırışı günde jürsün. Ben senin padırışın, canım padırışı günde bardım. Burası mektu jok oldum. Bilmeyim, kanday köngüldesin, nen üyinde jatsın. Kanday nesiter jatsın, bilgenin iste. Men yerden eli arıgını Şümetke giden boldı. Olsuma jistalıyor. Men sen jaksı gördüm. Gördüm. Çarayt, men sana söz berdim. Bırak sen sözünde tordum. Karaganda akib oğuttam dedim dursun bana. Çinmentten keldim, akeldim, oğuttum. Dalşı dursun bak biterde oladım. Ettim, ettim, demeyen çok mu? Kanday könüldesinin üyünde jatırsın. Osu söz marhumdan Şımbayına tiyuu mümkün koy. Şımbayına. Bu önde izdep jürgen Ержанның aşuğa bulukkan audiosu. Небәрі 2 ай бұрын тұрмыс құрған қыздың өз-өзіне қол салуына не себеп? 5-ші қазан күні ашуға булыққан марқұмның күйеуі қайда болды? Ол әлденені жасыруы мүмкін бе? Қарағанды қаласында орын алған жұмбақ өлімге қатысты тым деректерді ертең дәл осы уақытта Еуразия 1-ші арнасынан көреміз. Сіздермен болған Руслан Өтепбай. Өте абай болыңыздар. Студент қыздың өліміне кім кінәлі? Қызымызды мәйітін көрген кезде денесінде адамның қатты қысқан қолдарының ізі бар, мойнында жарақат бар дейді. Сенесіз бе осы? Сенбеймін. Мен балам ондай іске бармайды. Жоқ, неге балам деп отырсыз? Мен бала туралы айтқан жоқпын. Маған бір рет қана ашылатын фото жүрген, артынан Ержан орды деді. Мынау тырнақтың ізі ме, не бұл? Сондай анау былай-былай баса берген былай тырнақтың ізі сияқты да. И қан соққан талап тұр сондай болып. Көп міне. Мына аяғында да бар міне. Кірген кезде бет аузы аппақ, тап-таза. Тап-таза. Ерні көгерген. Не үшін ерні көгереді? Адамды қылқындырып өлтірген кезде адамның ерні көгеріп кетеді. Күмәніңіз қандай? Күмәнім буып өлтірген и ұрып өлтірген. Тілін тартып үфірдім, мына жерін бастым деді. Сөйдім, деп көзін ашты маған қарап деді. Эльмира көріп қойған Ержан бір қызбен WhatsApp-пен сөйлескенін. Көзін шөп салған ба күйеу бала? Иә. Қанша адам өліп отыр? Екі адам өліп отыр ғой бұл жерде. Өйткені Эльмираның ішінде баласы бар еді.